Баршаңызға сәлем. Бүгін біз шиеден тосап дайындайтын боламыз. Өзімнің дайындалу тәсілімен бөлісетін боламын. Видеоның соңына дейін көріп, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Және де видеоның астында подписаться батырманы басуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен шиені жақсылап жуып тазалап алдым, және де осылай пакетке салып, салмақ өлшейтін осындай килограмдық өлшейтін затпен 2 килограмм шықты, мінекей, көріп тұрғандарыңыздай. Елегенге салып, келесі қантымызды өлшейміз. Өлшегіш құралмен 2 килограмдық қантымды өлшеп алдым. 2 килограмм қантымды 2 килограмм шиенің үстіне салатын боламыз. Егерде сіздерде осындай құрал, өлшейтін құрал болмаса, сіздер банкі немесе шыны ыдыспен бір-бірлеп сала отырып өлшеп алсаңыздар болады. Әркім әрқалай өлшейді. Енді осы шиені бір түнге қалдырамын. Қазір түнгі сағат 12 кезі, таңғы уақытқа дейін қалдырып қоямын. Міне таң атты, таңғы уақыт кезі, қант сәл еріген. Бұны осы тосапты ыдысымен пешімізге жай отқа қайнатамыз. Үстіне 1 стакан су қосамыз, өйткені шиеміз күйіп кетпес үшін құйдым. Қантымыз толық ерімегендіктен. Қайнап жатыр, көбігін жақсылап аламыз. Көбігін алу қажет міндетті түрде. Егерде көбігін алмай қайнататын болсаңыз, банкіде көпке шыдамайды, бұзылып кетеді. Бір қайнағаннан кейін қайтадан суытамыз. Суығаннан кейін қайтадан жай отқа екінші жол қайнататын боламын. Мінекей тосабымның 3-ші жолын қайнатып атырмын. Көбігін арасында алып тазалап атырмын. Мінекей дайын боп қалды. Оттан өшіріп суытамыз. Тосабымыз ашып кетпес үшін банкілеріміз міндетті түрде стерилденген болу керек. Егерде тосаптарыңызды бутылкаға сақтасаңыздар, міндетті түрде мұздатқышта сақтағандарыңыз дұрыс. Мен банкілерге және бутылкаларға құйып шықтым. Бутылканы мұздатқышта сақтасаңыздар, ұзағынан тұрса, одан әрі дәмін сақтап тұрады. Ал егерде банкыға жапсаңыздар, онда тоңазытқышқа сақтаңыздар. Өз дәмін сақтап тұрады. Және де бұндай банкілерде тосаптар жылы жерде тұрса да, өз дәмін сақтап, ашып кетпейтін болады. Дәмі жақсы сақталатын болады. Менде шамамен 4 литрдай тосап шықты. Бұл видеоға түскен бөлігі ғана. Негізі мен тосаптың 12 банкысын жапқан болатымын. Егер үйлеріңізде таразы болса, менің әдісімен жасап көріңіздер. Әркім әрқалай жасайды, әрі жеңіл, әрі тез, оңай жолы деп білемін. Менің видеом сіздерге ұнады деп ойлаймын. Көргендеріңіз үшін рахмет. Ас болсын, сіздермен бірге болған мен Айдана.